Адамдық диқаншысы. Адамдық диқаншысы, қырға шықтым. Көлі жоқ, көгалы жоқ, қырға шықтым. Тұқымын адамдықтың шаштым, ектім. Көңілін көтеруге құл халықтың. Қор болған босқа кетіп еңбек, бейнет. Құлдарға құлдықтан жоқ, артық зейнет. Оттай бер, жануарым, екі аяқты. Адамдық хайуанға қанша қажет. Жаратқан малды Құдай не керекке? Мінуге, сою, соғу, жүндемекке. Жорта бер қамыт киіп, қамшыңды жеп. Бұйрық жоқ, ұрасың деп үндемекке. Таяққа еті үйренген қойшы жайлап. Көк есек қозғала ма түркенге айдап. Есептен алданғандай болғандар көп. Жасықты асылма деп білмей қайрап.